Шымкентте жол апатынан бір адам көз жұмып, жеті жолаушы зардап шекті. Түрлі жарақат алған науқастардың бәрі Өзбекстан азаматтары. Түнде Шымкенттің шетіндегі айналма жолда Opel жүргізушісі қарсы бетке шығып кетіп, өз жолымен келе жатқан Toyota Alphard-қа соқтығысқан. Ауыр соққыдан жеңіл көліктің қозғалтқышы жұлынып кетіпті. Жүргізушісі оқиға орнында тіл тартпай кеткен. Ал Қызылордадан келе жатқан Alphard-тың ішіндегі жеті жолаушы түрлі жарақатпен ауруханаға жеткізілді. Үйлеріне қайтып бара жатқан Өзбекстан азаматтарының жағдайлары жақсы дейді дәрігерлер. Қазір осы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеу жүргізілуде.